Assalamu alaikum, kurmetti körörmen, efirde Bolmus Talk Show'u. Konaktarı jok, sarapçılar gana şakırılgan, şapalak soğulmaytın karantin gezindegi talk show osunday bolmak. Meyli, bizdiñ maksatımız baska. Bir neşe künnen keyin okuujılı ayaktalat. Okuuşulardıñ, mektep bitiruşi tülöktördüñ, studenttердиñ köküinde sawal köp, köñüldери küptü, bolaşağına alaŋdaulı. Olay bolsa biz bugün osu habarımızda studiyaga kelgen mamandar men sol suraktarga javap berip körelik. Aldımen süjetke nazar audarıñızdar. Hazırgı uaqtta alem boyunca 850 milyonğa jooq okuşu kaşıqtan okutu formatına köşken. Dünya yüzündegi damğan elder üşin bul tansıq jağday emes. Online okuduñ oñtaylı tustarın olar bağızdan bilet. Bul ürdüste Ulıbritanniya, AQŞ köş bastap tır. Amerika 1995 yıldan bastap kaşıqtan okuu jüyesiniñ teknikasını meñgire bastadı. Al bizdiñ elde atalmış format orta bilim beru salasında alğaş koldanılıp otır. Tıptı zañda da karastırılmağan. Bilim salası üçin, barlığımız üçin bul ülken emtihan, jäne de tek kana emtihan emes, onmen katar bul ülken mümkündük dep aytkım kelet. Osu tajırbeden keyin bilim salası özgeretini aydan anık. Äräne de kıska merzim içinde bizdin ärtistlerimiz, ustazlarımız osu jaña kuzuretliktér alıp, öte jıldam osu kaşıktan okuu formatına beyimdeldi dep aytkım kelet. Jalpı ülken jumıs jürgizildi. Ya, elimiz kol qosırıp qarap oturğan joq. Tötünşi jağdayğa baylanıstı Bilim Ministerligi bul mäseleni şığıl şeşip, oquşlar telearna, radio, qazpoçta, qalamtor arqılı oqıtıluda. Al kolej ben joğarğı oqu orındarının studentleri tek qalamtorğa täweldi. Aldımen orta bilim beru mekemelerindegi ahvalğa toxtalayıq. Oblıstağı 760 mektepte 411 mıñdan asa bala bilim aluda. Statistikağa süyensek, Almatı oblısındağı eldi mekender 89,8% internet jelisimen kamtamasız etilgen. Akparat boyunca 380 mıñdan astam okuşunun kompüter, ноутбук, планшет jäne telefonmen sabak aluına mümkündükteri bar. Alayda aulı jerlerde internet jelisinin naşarlığı munun özün erkin koldanuğa ırık bermey tur. Жаңа айтылып кетти ғой, бізде бұл республикамызда әлде болса осы қашықтан оқыту жүйесіне дайын емес екен. Министрдің өзі де жаңа айтып жатыр. Бұл бізге үлкен бір сынақ болды, биыл сын болды деп жатыр. Біздің облысымызда жағдай қалай қазір? Біршама айтылып кетті. Енді жаңа көріп отырмыз, қашықтан оқытудың бірнеше түрі болды ғой. Барлық қамтылды ма бізде? Оқу жылы ойдағыдай аяқталайын деп жатыр ма? Осы жағдайды біле кетсек облысымызда. Жақсы, рахмет. Енді қашықтықтан оқыту барлықтарыңыз білесіздер, 6 сәуірде, яғни 4-90-да басталды. Бұл үрдіс мен оқушыларға кері әсер етті деп айта алмаймын. Әрине, бастапқы кезде бұл жаңа формат болғандықтан біраз қиындықтарды туғызды. Әсіресе мына технология жағынан. Иә, әсіресе осы компьютерлік техникамен қамтамасыз ету жағдайы, бірақ біз алдын ала оқушылармен, ата-аналармен, мұғалімдермен түсіндіру жұмыстарын жүргіздік. Соған қарамастан бүгінгі күнде бізде сол жалпы облысымызда қашықтықтан оқыту жалғасын тауып жатыр. Бұл жерде оқушылардың оқу материалдары негізінен 3-90-да өткізілді. 4-90-да ол негізінен қайталау сабақтары, жаңа тақырып жұмыстарын бағалау орындалады. Мен негізі өз тарапымнан осы қашықтықты оқыту барысында облыстың пән мұғалімдерімен бейне байланысқа шығып, ол кісілердің осы қашықтықтан оқытудағы қандай қиындықтары бар, қандай көмек керек, қалай өткізіліп жатқандары туралы тікелей байланысқа шықтым. Олардың әрбір мұғалімнің пікірі мен үшін өте құнды. Сонымен қатар жаңа оқушылармен де жеке байланысқа, бейне байланысқа шығып пікірлерін білдім. Бас кезінде оқушыларды алдау мүмкін емес. Олар өздерінің қандай қиындықтарға тап болып жатқанын бүгінгі күнде, бірақ сол қиындықтарды жеңіп
bilim aluda özlerinің жетістіктерімен мен бөлісті. Ол туралы барлық мына әлеуметтік желілерде біз көрсеттік. Енді бұл жерде әрбір оқушы мұғаліммен жеке байланысқа шықты. Сол арқылы кері байланыс алып отырды. Жалпы облысымызда 760 мектеп бар. Онда 411 мыңнан астам оқушы білім алып жатыр. Бізде осы қашықтықтан оқыту жүйесі үш бағытта жүзеге асырылып отыр. Ол біріншісі интернет платформа арқылы жаңағы 53% осы интернет платформасы арқылы, 47% ол біздің телеарналар арқылы. Оның ішінде осы Жетісу телеарнасы бар. Жетісу телеарнасы, Еларна, Қазақстан арқылы жүзеге асырылып жатыр. Үшіншісі ол біздің облыстағы 168 оқушы. Мына интернет желісі жоқ елді мекендердегі 168 бала Қазпочта арқылы білімдерін алып жатыр. Енді осы жерде мынадай сұрақ. Мына жерде қазір бүгін хабарымызға ата-ана да келіп отыр, мұғалімдер де келіп отыр. Жалпы енді мәжбүр болдық қой. Ол біздің өзіміз ойлап тапқан нәрсе емес. Әлемдік осындай бір үрдіс белең алып кеткеннен кейін бізде сол жүйемен оқытуға тура келді балаларды. Бірақ білім сапасына қалай әсер етті? Осы қашықтықтан оқыту. Енді бала қалай болғанда да ұстаздың алдында отырмағаннан кейін ол әр жерден қарауы мүмкін, көз жүгіртуі мүмкін деген мәселе ғой. Жаңағы ол шынымен де білім алды ма, жоқ әлде көз бояушылық жасады ма деген бір ой туындайды кейде. Бұл жерде білім алуға кері әсерін тигізді деп айтуға болмайды. Себебі ол телеарна арқылы болсын, ол жаңағы интернет платформалар арқылы болсын, әр оқушы жеке мұғаліммен байланысқа түсіп, кері байланыс жасап отыр, берген тапсырмаларына сәйкес. Онан кейін бұл жерде мысалы ең негізгі оқу материалдары бізде 3-90-ға шейін өттік. 4-90-да ол негізінен бұл қайталау сабақтары. Одан кейін бұл жердегі қосымша тағы айту керек оқушылар үшін мен негізінен оқушылармен жеке бейне байланысқа шыққанда балалардың түрлі платформада жұмыс жасауына үлкен мүмкіндіктер алды. Демек, белгілі бір тақырыптар арқылы, осы компьютерлік техникаларды пайдалану арқылы, олар өздерінің білімге деген құштарлықтарын арттырды. Жаңа техниканы менгерді. Сұхбат барысында мұғалімнен де пікір кезінде менің байқағаным, оқушыдан да байқағаным, мына орташа оқитын біздің оқушыларымыздың білімге деген құштарлығы артқандығын көрттік. Оны мен жаңағы арнайы ашық түрде осы пән мұғалімдермен, оқушылармен әңгімелесу барысында сол оқушылардың өзінен естідім. Демек, бұндай жағдайда оқушылардың білім сапасы төмен болады деп мен айтамын. Өздер риза ма екен оқушылар? Оқушылар риза. Оқушылар риза. Жақсы. Біздің бүгін енді жалғыз білім басқармасының өкілі емес, шынымен де осы оқушылармен тікелей байланыста, студенттермен тікелей байланыста жүрген мамандарымызды шақырдық. Соның бірі қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі Шара Шаймұхамедқызы. Мен сізге де тура жаңағы сұрақты қойғым келіп отырды. Осы қашықтықтан оқыту кезінде өзіңіз қандай ой түйдіңіз? Балаларға мынау сыныпта көзін көріп отырып, тақтаға жазып тұрып, әрбіреуін шақырып тұрып түсіндіргендей бола ма екен, жоқ әлде бұның әсері бөлек пе екен? Қаншалықты ол білім деңгейіне әсер етті осы қашықтықтан оқыту жүйесі? Әрине, қашықтықтан оқытудың өзі жаңа бастама. Кез келген бастаманың өзінің қиыншылығы болады. Біз ұстаз ретінде өзіміз қобал жұрдық. Сол кезеңде бізге мына білім және ғылым министрлігінен көптеген әдістемелік ұсынымдар берілді. Облыстық білім департаменті және де мына облыстық әдістемелік кабинеттің тарапынан көптеген бізге вебинарлар ұйымдастырылды да, біз өзіміз үшін әжептер қолдау, әжептер әдістемелік көмек алдық. Әрине, осы тұста ата-аналарда да түсінбеушілік болды, балалар да жабырқап қайтсек болады деген сияқты сұрақтар болды. Мысалы, бастамасында айтатын болсақ,
мына көп балалы жанұяларда, жанұяларында 2-3 баладан тәрбиеленетін ата-аналар біз не істейміз? Мына бір ұялы телефонға телміріп қалдық қой дегендей сауал жасаған кезде біз мына өзіміздің мектеп әкімшілігі бірлесе отырып сол мектептегі моноблоктарды, компьютерлік қондырғыларды сол жанұяларға уақытша қолдануға бердік. Әрине, барлығын қамти алмайсың ғой. Соның өзінде де қазір қарасаңыздар сол 3-4 бала тәрбиеленген жанұяның өзінде мына сабақ кестесі 2 ауысымда болады да. Қарасаңыздар, мына өзі бұл жүйенің өзі баланың жағдайына қарай жасалынған. Қарасаңыз, мұғалім өзінің сабақ кестесіне сай сабаққа кіреді, өзінің тапсырмасын береді. Тапсырма бергеннен кейін мүмкін сол бір ұялы телефонға қарап қалған бала кез келген уақытта сол сабаққа кіреді, қызуқанды сабақ процесін көреді, түсінеді, берілген оқу тапсырмасын орындайды және сол орындап болғаннан кейін ұстазына жібереді. Ұстаз әрине сол күні кері байланысты береді. Не себепті? Өйткені баланың болмысы ол сондай пәк. Мен бүгін тапсырманы қалай орындадым дейді. Сондықтан да ол кері байланысты күтеді. Мұғалім сол күні міндетті түрде кері байланысты беріп отырды. Қазіргі уақытта біз енді қашықтан оқыту бойынша қалыптасып жатыр. Біздің сыныпта мысалға көп балалы отбасылардың балалары оқиды ғой, иә? Жаңағындай бір айталық отбасында бірнеше оқушы. Енді жағдайы барлар бар. Әрбіреу бас-басына мысалға ноутбук ұстап, жаңа планшет ұстауы мүмкін. Бірақ кейбіреулері бір ғана планшетке, яғни бір ғана ноутбукке қарап қалуы мүмкін ғой. Солардың жағдайы қалай болды? Енді негізгі сұрағыңыз орынды. Қарап отырсаңыз, балалардың барлығы планшет, ноутбукпен қамтамасыз етілмеген ғой. Сол кезде мысалы мен пән мұғалімі ретінде қалай жасам? Мен біз негізі WhatsApp мессенджермен жұмыс жасаймыз. Сол баламен жұмыс жасау үшін мен не істеймін? Мен пән мұғалімі ретінде ең алдымен оқу мақсатына сай ізденемін. Мен көптеген платформаға кірем, BlimLand платформасына, күнделік KZ платформасына кіріп, өзіме керекті материалдар алам. Сол материалдар алам да, мен оны бір дегенде балаға бере алмаймын, өйткені олар компьютермен отырған жоқ. Сол кезде мен оны Google диск арқылы жүктеймін. Сосын кейін арнайы сілтеме жіберемін балаларға. Балалар сол сілтемені ашады да, емін еркін оны ашып отырады. Тағы да айта кететін жайт, мына балалар бұлар визуалды түрде қабылдайды да, мен неғұрлым сол сабағымды слайд түрінде беремін. Не себепті? Өйткені олардың көру арқылы, олардың түйсігі тез арада 30%-ке қабылдайды да, тез. Сол кезде олардың танымдылық белсенділігі артады. Сол кезде ана балалар қарайды да, бір дегенде түсіне бастайды. Сол кезде нағыз жұмыс процесі жүріп кетеді негізі. Әйтеуір енді 2-3 айда біраз жаттығып бой үйреттіңіздер ғой жаңа жүйеге. Ал студенттермен жағдай қалай болды? Енді біздің студенттерімізге қашықтан оқыту технологиясына ауысу қиын болған жоқ. Себебі біздің университетімізде 2011 жылдан бастап уже қашықтан оқыту технологиясы енгізілген. Демек бұрыннан бар жүйе ғой? Бұрыннан бар жүйе. Біздің университетте арнайы өзіміздің бағдарламамыз бар жазылған. Бұл бағдарламада осы студенттерге өз бетімен видео дәрістерді көріп, тапсырмаларды тапсырып дегенде, сондай бәр мүмкіндік жасалынған. Сондықтан 16-шы наурыз күні бізге барлық осы күндізгі бөлім студенттерін ауыстыру қиыншылық болған жоқ. Енді бүгін бұлай болғанмен ертеңгі күнімізді ешкім нақты болжап айта алмай отырған бір уақыт болып тұр қазір, иә? Әсіресе осы мына пандемияға байланысты. Өйткені әртүрлі алып қашпа әңгімелер жүріп жатыр қазір. Бұл жазда тоқтаса, күзде тағы да екінші толқыны келуі мүмкін деген сияқты бір нақтыланбаған ақпараттар жүр. Жамандықтың бетін арғысын, бірақ кез келген нәрсеге дайын болуымыз керек қой деймін да. Бізде жаңа облысымызда қанша пайыз ғаламтор мен интернетпен қамтылған дедіңіз шамамен? Негізі жалпы 93% бізде жалпы желіге қосылған. Жалпы біз компьютермен қамтамасыз ету үшін бірінші кезекте бұл жаңағы мұғалімдердің компьютермен қамтамасыз етілуі 41 мыңнан астам бізде мұғалім педагог жасайды. Сол мұғалімдерге сосын кейін 10 мыңнан астам оқушыға мектептегі бар компьютерді уақытша пайдалануға бердік. Жақсы, ол түсінікті. Компьютерді ол сіздер қамтып отырсыздар. Мен сұрап отырғаным ғаламтор. Бүгін бізге студиямызға осы облысымыздағы интернет желісіне байланысты сұрақтарға жауап беру үшін Алмат Жәлебекұлы, Алматы облысының цифрлық технологиялар басқармасынан келіп отыр екен. Ал енді Алмат, өзің айта қой. Біздің облыс қазір міне қазпоштаны не үшін пайдаланып жатырмыз? Демек ол
Şalgay ауылдарда әлде болса ғаламтордың жетпегендігінен біз тағы да бір сондай тәсілді пайдаланып жатырмыз. Алдағы уақытта қалай болады? Жалпы қазіргі жағдай қандай? Рахмет сөз бергендеріңізге. Қазіргі таңда бізде облыста 762 ауылдық елді мекен бар екен. Оның 658 ауылдық елді мекені интернет желісіне қосылған, 74 ауылдық елді мекені интернетке қосылмаған. Неліктен? Себебі бұл ауылдық елді мекендер біздің Алматы облысы өзі таулы аймақ болғандықтан кейбір ауылдық елді мекендер таулы жерлерде орналасқаннан техникалық мүмкіндігі жоқ. Соқа интернет жеткізуге техникалық мүмкіндігі жоқ. Енді бұл мәселелерді жою барысында Қазақстан Республикасының цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі мен Қазақтелеком, Транстелеком акционерлік қоғамы арасында келісімшарт жасалған. Келісімшарт аясында ауылдық елді мекендерді талшықты оптикалық байланыс желілері технологиясы бойынша интернет желісіне қосу жобасы даярланды. Осы жобаның аясында бізде 200 облысымызда 223 ауылдың 106-сына қазіргі таңда 106-сына интернет жеткізілді. Қалған 117 ауылдық, қалған 117 ауылдық елді мекеніне осы 2020 жылдың соңына дейін интернет жетеді. 2020 жылдың соңына дейін, иә? Иә, осы жылдың соңына дейін. Одан кейін енді қазір әлгі интернеттің де бір өзінің қуатына, күштілігі жағынан бір бөлініп жатады ғой жаңағы. Бөлініп жатады, иә. 3G, 3G деген сияқты. Ал жерлерге қалай барады ол? Ұялы байланыс қазіргі таңда 500 бар болған жерлердің өзінде де бір проблема туындап жатыр. Жаңа сюжеттен көріп қалдыңыз ғой, төбеге шығып балалар, студент балалар мысалға жүктей алмай жатыр ма, байланысқа шыға алмай жатыр ма, сол жағынан алғанда қалай болмақ? Жылдамдық мәселесі. Жылдамдық мәселесі. Енді қазіргі таңда бізде 572 ауылдық елді мекенде ұялы байланыс интернет қосылған екен. Оның ішінде жаңағы 3G да бар, 4G да бар. Ол нақты біз қай жерде қай 4G, қай жерде 3G қосылған біз білмейміз. Дегенмен қалған 84 ауылдық елді мекенге, ол 84 ауылдық мекеннің тұрғын саны 250-ден астам ауылдық елді мекендерге Нұр Отан партиясының Қазақстан 2021 бірлік, тұрақтылық, жасампаздық атты сайлау алды бағдарламасының аясында жаңа Қазақстан Республикасының цифрлық даму министрлігі мен Қазақстанның ұялы байланыс операторлары арқылы арасында меморандум жасалды. Осы меморандумның аясында ағымдағы жылдың соңына дейін ұялы интернет 84 ауылдық елді мекенге қосылады екен. Түсінікті. Енді ол былайша айтқанда жұмыс істеліп жатыр. Жылдың аяғына дейін жаңа өзіңіз айтып кеткен 106 ауыл қазір қосылып тұр. Енді қалған 117 ауылды жыл соңына дейін қосамыз. Сонда біз облысымызды 100% қамтимыз ба интернетпен? 100% қамтығанда ұялы байланыспен бізде барлығы 572 қазір бар. Оған 84 қосылады. Сонда қалған 76 ауылдық елді мекен тұрғын саны 250-ден төмен ауылдық елді мекендерге 2022 жылдың соңына дейін ұялы байланыс интернетін жеткізу жоспарлануда қазір. Бұл рахмет Алмат, мен бұны сізден тәптіштеп сұрап отырғаным, біздің мына бүгінгі хабарымызды мысалы ауыл жерлердегі әсіресе оқушылар, енді жаңа айтып кеттік қой, кім біледі күздің күні қайтадан басқа толқыны келіп осындай карантин жариялатын болса тағы да қашықтықтан оқуға тура келеді. Сонда ауылда отырған балалар, біздің жағдайымыз қалай болады, күзге дейін интернет қосыла ма деген сауалымен көріп отыру мүмкін де осы хабарды. Сондықтан мен сұрап жатырмын. Ал енді мысалы жаңа оқу жылына дейін, жаңа сіз айтып отырсыз 117, қалған 117 ауыл жыл соңына дейін деп отырсыз. Ал жаңа оқу жылы 42 айына дейін біраз біте ме, жоқ па оның? Бұл мәселе қазір республикалық деңгейдегі министрліктің деңгейінде қарастырылады. Әрбір 90 сайын, әрбір ай сайын өзінің жоспары бар, қай ауылдық елді мекенге қай
точкага келип кошулатыны. Сонун негизинин жоспары бар. Жоспар боюнча жаңа окуу жылы башталганга дейин мына жобанын аясы жасалган жобанын аясында осы 20-шы жылдын соңуна дейин уже барлык жерде интернет желиси болот. Жакшы, биз энди әрине балалардың күздің күні жаңағы мектепке сөмкесін асынып алып, ұстазының алдына бір шоқ гүлін алып, алғашқы қоңырауын соққан қалап отырмыз. Солай болсын да, бірақ енді жаман айтпай жақсы жоқ. Біз кез келген нәрсеге дайын болуымыз керек. Бүгінгі мынау осы хабарымызды ұйымдастырып отырғандағы да мақсатымыз сол, және де осы көптеген ата-аналардың жаңа басында айтып кеткеніміздей оқушылардың келешегіне мысалға көкейінде көптеген сұрағына жауап бергіміз келіп отыр. Енді студиямызға бүгін биыл мектеп бітіріп жатқан бір шәкірттің анасы келіп отыр. Ал енді алдыңызда сіздің бірнеше маман отыр. Сіз өзіңіздің және балаңыздың болашағына алаңдасаңыз, осы кісілерден сіз сұрақ қойып сұрап алсаңыз болады. Сізді не алаңдатады? Енді биылғы жыл жылдағыдан өзгеше болып тұр, ә? Енді бала үшін ата-ана алаңдайды ғой, үшін болашағы біз шыны керек қазір болашағымызды былай баланың несіне алаңдаған орнына бір індетті алаңдап кеткен сияқтымыз. Баламыз әлгі адам бір алдына мақсат қояды ғой, балам келесі жыл бітірсе аман есен бір барып жаңа оқу орындары жабық, мысалы біз ешқайда қазір бара алмаймыз, yeah. Сол себептерден мысалы біле алмай отырмыз. Мен енді балам биыл 11 бітіреді, Бақтыбай Жолбарысұлы атында 18-ші мектепте. Енді біз соны біле алмай отырмыз, олар жаңағы онлайн түрінде тапсырғанда жаңағы университетке қалай түсуі деген сияқты. Мектепті қалай бітіреді, емтихан қалай тапсырады, биыл жалпы ұбт деген бола ма? Иә, сол ұбт-сы болады ма, қалай тапсырады деген. Ал жылдағыдай Майгүл Тілеутайқызы, бұл облысымыздағы мыңдаған ата-ананың бірі ғана осы кісі арқылы білейік расымен де. Шын мәнінде міне бір екі аптаның көлемінде соңғы қоңырау болады мәселені. Енді жалпы 11-ші сыныптарға арналған жаңағы түлектерге аттестатты тапсыру ол 3-4 маусым күні ұйымдастырылады. Сол күні жаңағы мектеп бітірушілеріне біз аттестат тапсырамыз. Енді жыл сайын бұл шара негізінен маусым айының ортасында өтетін. Биылғы жылы балаларымыз жаңа қорытынды мектеп бітіруші оқушылар қорытынды аттестаттауды тапсырмайтындықтан және мына ұбт-ға дайындық жұмыстарын жүргізу үшін министрлік болады ғой. Болады. ұбт-ға дайындалу қажеттілігін біз ескере отырып министрлік аталған шараны осы маусым айының басында өткізу туралы шешім қабылдады. Іс-шара аясында жалпы салтанатты түрде аттестаттар тапсырылады. 11-ші сыныпта жаңа сыныпты бітіріп отырған түлектер үшін соңғы қоңырау соғылатын болады. Бірақ іс-шара міндетті түрде мектеп аумағында, мына ашық аулада қонақтарсыз тек түлектердің қатысуымен барлық санитарлық нормаларды сақтай отырып өтетін бұл шара болады. Сонымен қатар бұл жерде тағы да бір ескертіп айта кетуіміз керек, аттестат тапсыру рәсіміне мектеп формасымен келу ұсынылып отыр. Министрлік тарапынан жалпы осы шараны өткізу туралы бүгінгі күні шешім қабылданды. Бұл мәселе бойынша Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің вице-министрі Шолпан Танатқызы Каринова барлық жаңа әлеуметтік желілерде ақпараттарды беріп отыр. Енді бұл жерде тағы бір сұрақ, иә, бұрынғыдай емес, бұрынғы жылдары бізде ұбт-ны тапсырып барып, одан кейін аттестат алатынбыз. Ал қазіргі соңғы жылдарда біз жаңағы оқушылар қорытынды аттестат тапсырмайтын болды ғой биылғы жылы, мына қашықтықтан оқытуға байланысты. Сондықтан аттестатқа жылдың қорытынды бағасы қойылады. Жалпы облысымызда бүгінгі күні 16 ұлттық бірыңғай тестілеу орталықтары бар.
Қазіргі күні біз жалпы аудиториядағы балалар санын азайтып, мына лектер санын көбейту бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Яғни аудиториядағы отырған балалардың ара қашықтығы сақталу керек. Бұл санитарлық нормаға сәйкес. Жалпы бүгінгі күні 11494 оқушы базаға тіркелді. Мен түсінгенім сонда. Соң қоңырау болмайды. Бірақ аттестат тапсыру шарасы мектепте жаңағы қонақтарсыз тек түлектердің өзімен ғана өткізіледі. Мектеп формасы. Сол жерде сол мектеп түлектері үшін соңғы қоңырау соғылады. Соғылады. Жақсы. Енді жаңағы ұбт мәселесіне келдік. Болат дедіңіз, иә? Иә. Министр бұл шешімді шығарып қойған. Ал енді ұбт жаңағы арнайы балаларды жинап алып белгілі бір ғимараттарда өткізіледі ғой, кәдімгідей. Енді мына жаңағы қашықтықтан емес, кәдімгі келеді. Бұл форматта бақылауда назарда отырады. Бақылауда алады. Облысымызда жылдағыдай 16 тек қана санитарлық нормаларды сақтай отырамыз. Түсінікті. Кәдімгідей ұбт тапсыратын болды. Ал енді сол ұбт-ға қазіргі оқушылар қалай дайындалып жатыр? Ондай дайындалуға мүмкіндіктері бар ма? Бұрындар сіз жаңа айтып отырсыз, бірнеше орталық бар деп, иә, облысымызда. Соған бару мүмкіндіктері бар ма оқушылардың? Жоқ, ол жерге балалар бармайды. Қазір бәрі қашықтықтан. Қашықтықтан. Олар ол үшін қиын емес. Бұрынғы уақытта да қосымша мектепте отырып, балалар, мектеп бітіруші түлектер бірнеше платформалар арқылы осы қашықтықтан түрлі варианттарды өздерінің білімдерін жақсарту үшін, нақтылау үшін осы жаңа форматта олар дайындалып келді. Себебі жаңа айтып жатыр, біздің осы Ілияс Жансүгіров атындағы мемлекеттік университеті 2011 жылдан бастап жұмыс жасаса, әрбір университет мектеп бітіруші түлектерді өздеріне қабылдау үшін алдын ала жаңа профориентациялық жұмыс жасайды. Сол бағытта бұл университеттер өз тарапынан бірнеше жолсы қашықтық арқылы мектеп түлектерімен байланысқа шығады. Ол биыл ғана басталып отырған жоқ, университет тарапынан именно осы негізгі мектеп бітіруші түлектерге арналған жұмыстар ол жасалынып отыр. А қазіргі дайындық жұмыстары бәрі қашықтықтан оқыту үрдісінде жүзеге асырылуда. Жақсы, енді біз түлектер туралы айттық. Бұл жерде тағы да бір өзге сыныптың оқушылары жөнінде де бір айтып кетсек, олардың жылдық қорытындысы. Олар ешқандай емтихан тапсырмайды. Жыл бойы оқылған, я, өзінің біліміне сәйкес қорытынды жасалынады. Үлгерімін қалай болды, соған байланысты қорытындылайды. Жаңа сосын аттестат алатын түлектерге байланысты. Бұрындар ол аттестатын, сіз мен түсінгенімше, мен ата-ана ретінде былай түсініп отырмын. Бұрын мысалға аттестат алмас бұрын ол мемлекеттік емтихан тапсыратын, иә? Содан кейін бар, сол жердегі бағасына сай аттестатқа да ол әсер ететін. Қазір енді ондай емтихан тапсырылмайды. Жыл бойы оқыған үлгеріміне қарайды дағы, сонымен аттестатын шығара салады. Ал ары қарай кеттік. Бала бітірді мектепті. ұбт-сын тапсырды. Енді жоғары оқуға барғанда қандай өзгерістер болады? Енді жоғары оқу орынға барғанда бізде маусымның 20-сынан кейін біздің университеттің қабылдау комиссиясы жұмыс жасау бастайды. Қаншасынан бастайды? 20-сынан кейін. Маусымның 20-сынан кейін. Қабылдау комиссиясы жұмысын атқарады. Ал құжатты қалай өткізеді? Құжатты онлайн режимінде. Осы біздің университеттің сайтында арнайы қосымша бар, абитуриент деген. Сол қосымша арқылы өтінішті де, бәр құжатты да біздің болашақ білім алушылар онлайн режимінде тапсырады. Егер де техникалық құралдарым жоқ, мүмкіндігім жоқ деген адамдар болса, олар осы санитарлық нормаларды сақтап біздің университетке келіп, көзбе-көз тапсыра алады. Олай да болады. Олай да болады. Олай да болады. Ал енді оғанға дейін жаңағы медициналық анықтамалар алу үшін құжатқа керекті бір нелерін тапсырады ғой, мысалға мына медициналық мекемелерге барып. Солар қалай жүзеге асады? Оны мысалы онлайн жасамайды, ол барып қан тапсыру керек, флюорографияға түсу керек деген сияқты дүниелер.
Енді медициналық анықтама бойынша мына оригинал медицинский справки оны мына сабаққа келген кезде бірақ келеді. Да, 42-тің біріне алып кеп береді. Жақсы. Өйткені осындай былай қарап тұрсаң бір енді ұсақ бір мәселе сияқты, бірақ айланып келгенде сол кәдімгідей кедергі болады құжат өткізген кезде. Анау жоқ, мынау жоқ, иә. Сондықтан қазір соны біліп алсақ деп сұрап отырғанымыз ғой. Ал мына ОБТ-нің нәтижесі ол электронды түрде уже біздің университеттің базасында біз көре аламыз. Демек, биыл да жоғары оқу орнына түсетін болса, сол ОБТ-ға ОБТ-ның жаңағы балының нәтижесіне қарай тегін оқи ма, ақылы оқуға бара ма, соған байланысты болмақ, солай ғой. Енді біз осы наурыз айынан бері жалпы әлем өзі 90-дан бастаса бізге енді осы наурыз айында келіп жетті ғой осы бір індет деген. Содан бері мінекей кез келген салада түрлі-түрлі бір жаңа өзгерістер болып жатыр. Мынау шектеуге байланысты әйтеуір қалай да бір амалын тауып, тәсілдерін тауып, ары қарай оқу керек, жұмыс істеу керек, білім алу керек деген сияқты мәселелерге әйтеуір бас қатырып жатырмыз ғой. Осы уақытқа дейін жеттік. Қазір енді әлдеқайда осыны меңгергендей болып отырмыз. Енді бұл сіздермен біздің көзқарасымыз. Біз енді сырттан бүгін осыған бір атана ретінде, облысымыздағы белгілі жаңа журналист ретінде қажет Андас бауырымыз шақырып отырмыз. Бағанда бір айтып отырмыз, енді осы бір қашықтан оқыту, қысқасы осы төртінші жағдай, біздің енді тәуелсіздіктен бері 29 жылда бірінші бетпе-бет келген дүниеміз болды. Қысқасы бұл бір жағынан ауыр, бір жағынан жақсы болды. Ауыр болатын себебі енді біраз қиналдық, бірақ жақсы болатын себебі біз нені көрдік? Біз шыңдалдық. Үйрендік біраз. Үйрендік. Төртінші жағдайдың не екенін түсіндік. Өйткені осыған дейін біз төртінші жағдай дегенді көрген жоқпыз ғой. Оның қалай болатындығын. Оның үлкен мән мағынасы бар екенін де халық түсінді, сезінді. Енді мына қашықтан оқыту мәселесін бағанадан бері айтып жатырмыз. Қысқасы бұл қашықтан оқыту деген біздің өмірімізге жат дүние емес. Бұл біздің тарихымыздың бәрінде болған. Мысалы, қашықтан оқыту, мына Мағжанның 1927 жылы шыққан педагогика деген кітабы бар, Мәскеуде басылған. Соның өзінде көшпелі мектептер туралы бір тарау бар. Ілияс Жансүгіров 28 жылы Мәскеуде бітірген кезде Қабырға газет деген дипломдық жұмыс жазған. Соның ішінде Қабырға газеттерді көшпелі мектепте қалай жалпыластыру керек деген бір тарау бар. Сол көшпелі мектеп бүгінгі қашықтан оқыту. Мысалы, бізде телевидение пайда болғалы жарты ғасырдан астам уақыт болды ғой, төке. Бұл телевидение пайда болуы, қысқасы біздің қашықтан оқытудың пайда болуы тарихы деп есептеуге болады. Бірақ біз осындай себептің, осындай тарихтың ертең осы бізге жетелеп әкелетінін кезінде сезінбей қалдық. Сол сезінбеудің себебі біздің әу баста біраз қиындыққа душар болуымызға себеп болды. Бірақ Құдайға тәуекел алаңдап кеткен жоқпыз. Енді бұл қашықтан оқытудың жақсы жағы да болды, жаман жағы да болды. Жақсы жағы болғаны, мысалы, ата-аналар риза ғой, деп. Ата-аналар үшін жақсы болды. Мысалы, мен өзім жөнді алып айтқанда, мен де ата-анамын. Мен осы бір жарым айдан бергі сол балалармен бірге жатып, бірге оқыған кезде мен бірінші ұстаздардың еңбегін қадірін түсіндім. Екінші, мен осы уақытқа шейін мен оқулық мәселесін өте көп сынап келген адам болатынмын. Мен осы орта мектептегі оқулықтың қалай екендігін түсіндім. Және де балаларымның не оқып, не біліп жатқанын түсіндім. Өйткені бұрынғы кезде расында ол біз күнделігіне қарайтынбыз, емінде бесі тұр, төрті тұр, бопты жарайды, жүре беретінбіз ғой. Оны араласып көрмейтінбіз, не білетінін сезбейтінбіз. Ал осы кезде енді соларын бір қазір әлгі бұжыбысында тапсырып жатырмыз, тәжірибесінде тапсырып жатырмыз, қысқасы соларын бірге оқимыз, таңертең бірге тұрамыз. Тіпті кейде анау екінші сынып оқитын қызым, таңертең мына бір қызық нәрсе деді бұл жерде. Біз бірінші сыныпты 8:30-ға, екінші сынып 9:00-ға, ары қарай 11-ші сыныпқа қарай кетеді, 12 түске қарай. Мен сол нәрсені ауыстырса болады деді. 8:30-да 11 сыныпқа былай қарай ауыстырса, өйткені таңертең кішкентай балалар тұра алмай, кейде екінші сыныпта баланың орнына өзім қарадым ана. Рас, балапанын өзім көріп, онда оятып алып, әке, міне, мынау бүгін болды, енді апайлар жібереді ғой. Ол қайтадан ашып көрсетіп, мынау былай екен деп өзім оқытушы болдым. Осындай түсініс қалыптасты енді. Бұны түсіндік, бұл жақсы болды. Ал енді қиын жағдай қалай болды? Расында біз бірінші бастаған кезде біз халық экономикалық жақтан біраз болса да қиындық көрді. Экономикалық деген кезде мысалы интернет жүйесіне. Біз менде бұрын үйге мысалы интернет қойдырмай қойған. Ана интернет қойсам аналар кешке шейін сотқа көріп ала ма деп олар кітап оқытып сағат 10-да сотқа жинап сөйтетінмін.
Al bastalasağın kезде algı sot günümüzde bizim üyde endi 4 sotku var. 4 sotkunun tәрбие 5 ак күнге жетпей калды. Мысалға. Бүтіп кетеді. Е, ол соткінде істеген тәрбиең ана базарламаны сүйремей қойды. Кейбірі ашылмай қалды. Сонымен барып жан таласып қайта интернет қоюға жүгірдім ғой өзім. Бірақ сол кезде интернет қоюшылар саны өте көп болып кетті. Мен соны қойдыру үшін 2 апта күттім. Өте өткенім. 2 аптадан кейін интернет қойылды, қайнарды. Мысалы, енді бұл мен емес, көптің атыраның басында болды. Көп адамдар осылай ойлады да, осы нәрсеге бейімделдік. Бұл бір қиыншылық болды. Екінші, бағана интернет мәселесі дегеніміз, расында біз қазір мынау интернет мәселесі өте біздің елімізде маңызды нәрсе болып тұр. Маңызды нәрсе болды. Мысалы, бізге енді журналист болған деген көптеген адамдар хабарласады. Ана ауылдан хабарласады, мына ауылдан хабарласады. Біз 2 жыл бойы интернет тартқыза алмай жүрміз деп арыз жазып, жекеге шыққандар да болды. Олар бойынша біраз адамдармен кездесіп, сөйлесіп, бұл қалай десек, сөйлесек, бұл интернет мәселесі облыс емес, министрлік тікелей шешеді екен. Сонымен тек қана олардан, сендер ана министрлікке арыз жазыңдар деген сияқты жауап алып, оларға солай жауап бердік. Бірақ министрлікке бір күнде мыңдағанға түседі ғой. Енді оны бағана кім жағдайын айтып кетті, мүмкін шешілетін шығар. Ал енді бұл бір қиыншылық болды, енді оны өздеріңіздер көрдік, әлеуметтік желіде де болды. Сонымен бірге, енді бұл алғаш қашықтан оқыту басталған кезде, расында мұғалімді, жалпы жүйемізде біраз бейім болмай қалдық. Сонымен енді, мысалы, студент балаларда бар, енді олар кейде сағат 2-де, 1-де тапсын орындап жатты. Бұрын әлгі сот күстамады өшеді, қазір сот күстің қолдан сүрмете, сот күнді қалдырма деп айтатын болды. Себебі не дегенде, олар қай уақытта тапсырма келіп қалатынын білмейміз ғой. Кейде сағат, енді 1-де келіп жатты, түнгі сағат 12-де келіп жатты, түсте келіп жатты, енді жағдай солай болды. Өйткені бұл үшін енді біз ұстаздарды да, немесе ата-ананы да басқаны кінәламаймыз. Мүмкін мемлекеттің жауапкершілігіне кінәлауға келмейді. Өйткені бұл біз осы жағдайды бастан кешірдік, енді бұл бәрі дұрыс болады деген сөз. Ал енді осы қашықтан оқыту, мен кеше осы бағдарлама болады дегенін ойладым, ойлап сөйген өзім енді журналистпін ғой енді. Іздеп көрсем, мен 2008 жылы айшылық жерден хабар алғызған деген мақала жазыппын. Мына Талдықорған политехник колледжі туралы. Қашықтан оқытып тұр. 2008 жылы жазыппын. Біз 2008 жылы қашықтан оқыту бастады деген сөз. Мен 2012-2014 мына ЖГУ-да Жансүгіров атындағы мемлекеттік университетте магистратурада оқыған кезімде сол қашықтан оқыту бізде болған сол кезде. Енді бірақ осы жерде бұл басталғанда қашықтан оқыту деген терминнің біздің өмірімізге енгеніне қысқасы 10 жылдан асып кетті. Бірақ біз осы жерде 10 жыл бойы сол терминнің ертең алдымызға дөп келетінін білген жоқпыз. Байқаған жоқпыз ғой. Бұл біздің салғырттығымыз. Енді мен жерде биыл осы қашықтан оқыту осы жағдай мынау 11-ші сынып бітіретінен ұбт деп отырсыздар ғой. Биыл менің ойымша Қазақстандағы ең әділ, ең таза ұбт болады. Өйткені расында біз енді естіп жатырмыз. Расында ол ұбт тапсырған кезде енді оқушыларға деді 3 метр арал сақтап отырады. Ал ол жерде жылдағыдай көз бояушылық биыл болмайды деп есептеймін. Биыл нағыз білімді, нағыз таза ізденгіш балалар ғана жоғары балл ала алады. Ал енді жылдағыдай түрлі түсті жолдармен қарастыратындар бұның бәрінен ұшады деген сөз. Сондықтан биылғы 11-ші сыныпта ұбт тапсыратын балалар осы бастан ескерту керек ата-ана. Ана сотқы, 5 сотқының біреуін қолтығына біреуін, ол жағдай рас қой, ол ашық нәрсе қой. Енді ондай биыл ондай жағдай болмайды. Сіз жақсы ой айттыңыз негізінде. Жаңағы 3 метрден ара қашықтықтар сақталып, өзге де бір талаптар орындайтын болса, онда әркім біліміне сай өзінің тиісті бағасын алып шығады деп отырсыз ғой. Бұл жалпы білім басқармасының басшыларына да, министрліктің де құлағын алтын сырға дегенде, егер де биыл дәл сіз айтқандай осы жүйемен балалар әділ өзінің балын алып шығатын болса, онда осы жүйені қалдыру да керек шығар деген бір ұсыныс қой. Қалдыру керек. Yeah. Өйткені биыл солай болса, келесі биыл 10 сынып оқып отырғандар енді ойлана бастайды. Ана біз өзіміз әлгі айтып балаларға оқыта алмай жүрген біздің балаларымызға айтады. Енді олар да білімнің не екеніне қарай ұмтыла бастайды ғой. Бұл жақсы дүние ғой. Иә. Yeah. Енді былайша алғанда біз осы жаңа бір тәсілдің, жаңа бір жүйенің барлық қырсығын айтқан сияқтымыз. Енді менің сұрағым мынадай. Жақсы, балалар бәрі аяқтады. Енді жазғы демалысын қалай өткізеді? Осы мәселені ойластырдыңыздар ма? Енді бүгінгі күні Алматы облысының мына тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздік бақылау департаментінің 2020 жылғы 11 мамырдағы 10-ші жаңағы қаулысына сәйкес балалар жаңа сауықтыру лагерлеріне жазғы маусымға
дайындык жумуштарын жүргүзүүнө уже уруксат берилди. Жалпы бүгүнкү күндө Алматы облусунда 31 кала сыртындагы сауыктуруу лагерлери жумуш жасайт. Мунун 9 мемлекеттик сауыктуруу лагерлери. Бүгүнкү күнү биз осы 2020 жылгы жазгы кезеңде балдар менен жана жаш өспүрүмдөрдүн жазгы демалысын уюмдаштыруу боюнча облыс акиминин өкүмүн дайындап жатırбыз азыр. Демек лагерлерде демалууга эч кандай шектеу жок, э? Ооганга дейин энди мына карантиндин талабы да жумсаратын чыгар мүмкүн. Иә, мүмкүн ол бул жумуш биз осы маусым айынын ортосунан баштап, жүзөгө ашырылуу мүмкүн, себеби азыр барлык уруксат алгандан кийин кала сыртындагы лагерлер өздөрүнүн дайындык жумуштарын жүргүзөт. Жаксы, тагы да сиз атана ретинде Әбден қанағаттандыңыз ба мына кісілердің жауабына? Жоқ әлде тағы да сұрағыңыз бар ма? Енді мен жаңағы өзіңіз айтқандай ұты тапсырылатын болды. Соңғы қоңырау жаңағы маусымның 14-інде берілетін болды. Енді одан кейінгі бала жоғарғы оқу орнына түскеннен кейін де сол жаңа онлайн түрінде оқи ма жоқ? Келесі жылдан бастап барлық педагогикалық мамандықтар бойынша бізде бір пән енгізіліп отыр. Ол именно мына қашықтан оқыту технологиясын оқытатын пән енгізіледі. Келесі жылдан бастап. Барлық педагогикалық мамандықтарға. Және бізде мына осы 2017 жылдан бастап біз ақпараттық коммуникациялық технология деген пән енгізгенбіз. Барлық мамандықтар бойынша білім алушылар осы пәнді оқып, жаңа ақпараттық технологиялармен танысып отыр. Ал енді мемлекеттік жағдайға байланысты, егер қашықтан оқыту технологиясына көшу керек болса, онда біз толық па, жартылай ма, немесе 20% ма кейбір пәндерді біз қашықтан оқыту технологиясы бойынша оқытып жалғастыра береміз. Бұл да дұрыс екен. Негізі айтпесе, жаңағы біз айтып отырмыз, соған мән бермеппіз. Қашықтан оқыту дейміз дағы, соның технологиясын ешкім білмейді. Жаңа абдырап қалғанымыз да сол басында. Қалай оны мысалға қолданады, оның жүйесі қалай болу керек. Енді сіздер сол мамандарды оқытып шығатын болсаңыздар, ол елге көрсетеді ғой жолын. Тағы да қосымша айтып кеткім келеді. Мына енді қазір сіз дұрыс айттыңыздар, бізде қашықтан оқыту технологиясы бойынша мамандар жоқ. Осы себептен біздің университет арнайы бағдарлама дайындап отыр. Осы қашықтан оқыту технологиясы бойынша біліктілікті арттыру курстарын дайындап жатырмыз. Егер мамандар болса, тағы да өзінің біліктілігін көтерем десе, арнайы біздің университеттің курстарына келе алады. Біз өзі қашықтан оқытудан біз жаңа ұстаным, жаңа мүмкіндіктер қалыптастырдық, иә? Болашақта да жаңа технологияны игеруге мүмкіндіктер туады. Еліміз жаңағы өзге елдердегі сияқты бір дамыған үлкен ірі мемлекеттердің қатарына қосылады деп сенеміз. Енді хабарымызға келгендеріңізге көп рахмет. Бір ғана хабарландыру айтып кетсеңіз, жаңа сіз айтып отырған ақпараттарды басқа қай жерден оқуға болады? Осы ұбытыға байланысты, емтиханға байланысты ата-аналар қай жерден оқып біле алады? Жалпы осы барлық ақпараттар біздің облыстық білім басқармасының сайтында көрсетілген. Сол арқылы аудандық қалалық білім бөлімдерінің сайттары жұмыс жасап жатыр. Одан кейін біздің білім басқармасының колл-центрі жұмыс жасайды. Сол колл-центрге телефон шалу арқылы барлық ақпараттарды ала аласыздар. Рахмет, олай болса келгендеріңізге, сіздерге алғысымыз шексіз. Сіздердің еңбектеріңізді бағалайтын заман туды деп есептеңіздер. Иә, мынау білімге, ілімге, ғылымға құштар адамға еш нәрседе кедергі бола алмайтынын біз осы заманнан да көрдік. Олай болса, ілімді, білімді ел болайық, мемлекет болайық, болмысымыз бұзылмасын. Келесі аптада жүздескенше, ағайын.